0 саны. Тұйық, жуас, білімді. Сіз көп ашыла бермейсіз, бірақ өте білімдісіз. Жуас мінезіңізді көп адам жасқаншақтыққа теңеп жатады. Алайда сізде де жасырынған тік мінез бар. Біліміңізді көп жерде қолданбайсыз. 1 саны. Жомарт, адамгершілігі мол. Сіз тек жақсы қасиеттерге ұмтыласыз. Өзіңізге үлкен талаптар қоя білесіз. Еңбекқорсыз, менмен емессіз. Сыңарыңызды сыйлап, оны барынша қатты жақсы көресіз. Тіпті сезіміңізді ойыншыққа айналдырып тастап кетсе де, оны ұзақ уақыт бойы ұмыта алмайсыз. 2 саны. Тартымды әрі шыншыл. Сіз жауапкершілікке бейжай қарайтын адам емессіз. Өзгелерге қамқорсыз. Жұмысты таза орындауға тырысып, мойныңызға көп міндет жүктеп аласыз. Мінезіңіз жақсы. Адамдар сізге сенім артқыш келеді. Сіз тез ойлап, тез әрекеттенуге дағдыланғансыз. Өткір тілді адам болғандықтан, таныс емес ортада да айтарға сөз табасыз. 3 саны. Ақылды әрі ойшыл. Сіз көп ойланасыз. Идеяларыңыз бен ойларыңыз сіз үшін өте маңызды. Белгілі бір мәселені шешу үшін жалғыз қалып ойланғанды жақсы көресіз. Сіз интровертсіз. Ойланып, білім алуға құштар адамдармен тез тіл табысып кетесіз. Адамгершілік туралы ойлануға көп уақыт жұмсайсыз. Дұрыс жолмен жүруге үнемі тырысасыз. Қоғамның пікіріне тәуелді емессіз. 4 саны. Зерек, философ. Сіздей адам бұл әлемде жоқ. Тіпті ұқсайтын да адам жоқ. Сіздің интуицияңыз өте жақсы дамыған. Көп адам сізді дұрыс түсіне бермейді. Мұндай жайттерді жүрекке жақын қабылдайсыз. Жеке кеңістікті қажет етесіз. Өз шығармашылығыңызды дамытуға тырысасыз. Өте сезімталсыз. 5 саны. Сенімді. Сіз тәуелсіз адамсыз. Бәрін өзім істеймін деп үйренгенсіз. Өзіңізге ғана сенім артасыз. Өз мақсаттарыңызға жету үшін бас көтермей еңбек етуге таярсыз. Жақындарыңыз үшін бәріне қол жеткізуге тырысасыз. Олардың сізге тек шындықты айтып, адал болғанын талап етесіз. Кез келген ақиқат, пікір мен сынға дайын тұрасыз. 6 саны. Тартымды, энергиясы мол адам. Сіз ашық жүзді, көңілді адамсыз. Әлеммен гармония орнатуға тырысасыз. Аяқ астынан шешім қабылдауға бейімсіз. Өмірге ғашық жансыз. Адамдарды таң қалдырып жүресіз. Көптеген нәрсеге қызығушылықпен қарайсыз. 7 саны. Бақытты әрі сабырлы адам. Сіз сезімтал адамсыз. Өзгелерді түсінуге тырысасыз. Әр адамның өз тағдыры бар екеніне сенесіз. Кез келген адам қателіктер жасайтынын жақсы түсінесіз. Адамдарды, өмірде болатын жайттерді сабырмен қабылдайсыз. Көп уайымдамайсыз. 8 саны. Мейірімді әрі сезімтал жан. Адамдармен тез тіл табысып кетесіз. Айналаңызда дос, жолдастарыңыз өте көп. Оларға көмектесіп, жақсы дос болуға тырысасыз. Сіздің аураңыз ашық әрі үнемі жылы. Адамдар жаныңызда өзін қауіпсіз сезінеді, сізге сенеді. Ерекше болуға тырысасыз. Махаббатқа құштар жансыз. 9 саны. Оптимист, жол ашық адам. Өмірді қымбат сый деп бағалайсыз. Жетістіктеріңізді мақтан тұтасыз. Жақсы көретін адамдарыңызды бақытты етуге тырысасыз. Өмірді мәндетіп өткізгіңіз келеді. Өсіп дамуға барыңызды саласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.